Бүгінгі референдум туралы пікіріңізді білсек деп едік. Енді раз решили, енді бізде за боламыз. Қолдайсыз. Бара жатырмыз ғой, өзі учаскені таба алмай, жібермеген, қағаз жібермеген, түкті жібермеген, таба алмай жатырмыз. Борис, ана мектепке бардық, уже үшінші сайлауға баруға атом станция қарсымыз. Өшті болашақты ойлау керек. Бүгінгі референдумға кетіп барамыз. Енді ашылу-ашылмауын өзіміз білеміз, барып нетеміз, енді басқа не айтамын та. Құтты болсын, қолдаймыз, қолдауға кетіп барамыз, ар жағын. Біз қарсы болып шықтық. Қолдамаймын, ешқандай да. Қолдамаймын да, қолдағандарға жақсы емеспін. Өкінішті. Мен жалпы бақытым қарсымын. Жалпы бұл референдумға да, бұл жаңағы АЭС соғуына да, себебі 45 миллиардтан астам доллар кетіп отқан жерде Қазақстанның жерсіз, үйсіз жүрген қаншама қазақтың бауырлары бар, қыздары бар, соған жұмсалсақ қайтер еді деген ойдамын. 12 миллиард. 12 миллиард доллар ма, 12 миллиард доллары қаншама қазақ үй жайы болып қалар еді. Қазақтардың ең қазіргі жетпей атқаны үйсіз жайсыз жүргендер ары қарай жұмыс тауып семьясын асырайтын еді ғой деген мақсаттамыз. Солай сияқты бәрі бүкіл үйдегі ағайын туысқандардың айтуы сол. Осы Алматыда тұрам, Алматыда тұрғаныма 54 жыл болды. Әскерде Байқоңырда болғам. Стратегия ракетасын сынағында монтажник болдым. Ол жерде талай көрдім, 67-69 жылдары. Бүгінгі АЭС-ке референдумға қатысу бойынша пікіріңіз қандай? Қолдайсыз ба АЭС? Қолдамаймын. Алдайыз, мен Қызылордада көрдім, Байқоңырда. Қаншама ракеталар құлады, қаншама космос ракеталар құлады. Бәрі жасырын болған, бәрі құпия болған. А мен өз көзіммен соларды көрдім. Сондықтан мен қарсымын. Бүгінгі алда билік салғысы келетін АЭС-тен қорқынышыңыз нақты неден қауіп бар деп ойлайсыз? Мен өзім үшін қорықпаймын. Мына балалардың болашағынан қорқам. Анау космодромның кесірінен, мысалға қазіргі Байқоңырдың арал су тартылып қалғанын ешкім білмейді. Анау сырдың суын өңкей сол полигондарға бұрған құбырменен әскерлерге су беру үшін. Басқа да бер жағынан күрішке бұрған, сөйтіп су сырдан аралға бармай, арал құрықпаған. Оны дәлелін мен нақты білем. Ал енді мына егер Балқаштың түбінен АЭС салатын болса, ол міндетті түрде Балқаштан айырыламыз. Мына бер жағындағы тұзды судан арал құсап тұзын борандайды. Мына жақтан су құрайды. Онсызда құрып тұрған құрғақшылық мына ар жағындағы құрғақшылық, бер жағындағы мына Бақанас жаққа келеді. Одан орақтан мына Алматы бекер жатпайды, оған да келеді. Жел алып. Сондықтан мен қарсымын. Идем голосовать, свой гражданский долг исполнять. А если не секретна ваша позиция? За. Поддерживаете? Поддерживаю. Конечно, за развитие надо же быть. Осы жердің тұрғынымын. Наурызбай ауданының. Бүгін референдумға қатысқан елдің мінезін, ойын, мақсатын ерекше сезініп әтей келіп жүрмін. Бұрын осында тұрғанмын. Халықтың ниеті дұрыс екен. Бүгінгі референдум негізгі мақсатын біледі екен. Сол себептен де келген адамдарға ықыласын білдіріп, ата ретінде, үлкен ретінде жақсылық тілейміз. Еліміздің келешегі бұл бүгінгі сайлаудың нәтижесіне байланысты ойлаймын. Соған байланысты халық дұрыс ниетте, дұрыс ойда деп ойлаймын. Дауыс бердіңіз бе өзіңіз? Бердім. Пікіріңіз қалай? Қолдайсыз ба? АЭС құрылысын? Қолдағанда қалай? Бұлай, қазақ халқы көпті көрген халық, қиыншылықты көрген халық. Бүгінгі күнгі экономикамыз, бүгінгі күні дамуымыз жалпы жаман емес. Оған ылғал ететін, оған жақсылық тілейтін
келешегіне үлкен үміт күттіретін осы сайлаудың бірі деп ойлаймын. Қарсы болмау керек. Ел үшін, келешегім үшін, балаларым үшін. Жалпы АЭС құрылысын салуды қолдайсыз ба өзіңіз? Пікіріңіз қандай? Мен қарсымын. Келешек балдарымыз үшін ол өте қауіпті деп естіттім. Мен өзім сөйтіп солай ойлаймын. Отходтар балдарымыздың денсаулығына зиян келтіреді. Соның үшін мен қарсымын.